Қазақстанда супер президенттік басқару дәуірі аяқталды. Оның орнын күшті парламенті бар президенттік республика басады. Қасым Жомарт Тоқаев бүгін Қазақстан халқына жөнімен жүгі бөлік жолдау жолдап осылай деді. Президент бір сағаттан астам сөз сөйлеп, бас аяғы 30-дан астам саяси реформаны жариялады. Енді президенттің жақын туыстарының басшылық қызмет атқаруына тыйым салынады. Жаңа 3 облыс құрылады, партияны тіркеу жеңілдейді. Елдегі ауқымды саяси реформалар туралы Гүлжан Марқабаева әңгімелейді. Біздің елде әдетте көктемде жолдау жарияланбайтын, бірақ бұл бәрі өзгеше. 5 қаңтар күні басталған қасіретті қаңтар оқиғасынан бері бүгін тура 70 күн өтті. Жүгі ауыр, 70 күн, 70 түн. Осыған дейін біздің қоғам ықпалынан ығып келген топтар Қазақстанды осы қаңтарда қақтығыс алаңына айналдырғысы келді. Себебі оларға жаңа Қазақстанның ұстанымы ұнаған жоқ. Олар бұрынғы ескі жүйенің жақтаушылары болатын. Мен ең қиын сәтте қандай жағдай болса да ақырына дейін халқыммен бірге боламын деп ашық айттым. Бабаларымыз іштен шыққан жау жаман деп бекер айтпаған. Төңкеріс жасауға ұмтылғандардың арасында белгілі адамдар болды. Жоғары лауазым иелері мемлекетке сатқындық жасады. Опасыздардың ішінде әскери және арнаулы органдардың басшылары да бар. Олар күштік құрылымдардың заңға сәйкес қимылдауына кедергі келтірді. Мемлекет басшылығына қалалардағы ахуал туралы жалған ақпарат берді. Тіпті арнайы үкіметтік және басқа да байланыс арналарын өз бақылауына алды. Бір сөзбен айтсақ, олар елді ыдырату үшін ойларына келген барлық тәсілді қолданды. Осы оқиғадан соң өзге әрі жаңа Қазақстанды құру қарқыны бәсеңдейді, бұл іс іркілет дегендер де болды. Бірақ біздің билік алған бетінен қайтпақ емес, оған бүгінгі жолдау куә. Бұл жолдаудың жөні бөлек боларын президенттің өзі айтқан. Осыған дейін саяси реформалардың 4 топтамасын ұсынған Тоқаев бүгін 5-сін жария етті. Реформа жасап жатырмыз деген атақ үшін ғана реформа жасаудың ешкімге қажеті жоқ. Мен мұны бірнеше рет айттым. Біз бұл өзгерістерді жұртқа жақсы көріну үшін жасамаймыз. Құлаққа жағымды, бірақ орындалуы екі талай. Күмәнді көрсеткіштерге алданбаймыз. Қағаз бетінде ғана жүзеге асырылған, бірақ шындыққа еш жанаспайтын жалған табыстарға масаттанып отыратын заман келмеске кетті. Халыққа көпірме сөз, бос уәде емес, көзбен көріп, қолмен ұстауға болатын оң өзгерістер керек. Президент бір сағаттан астам сөйледі, сөйлегенде бүйдеді. Біріншісі, президенттің өкілеттігін біртіндеп қысқарту. Қазір президенттің құрығы ұзын болғанмен жұмысы тым көп. Мысалы, облыс әкімдерін тұрмақ тіпті аудан ауыл әкімдерінде қызметінен босаталады. 30 жылда қазақ қалыптасқан супер президенттік басқару әдісі ескірді, деді Тоқаев. Важный урок трагического января. Қасіретті қаңтардың маңызды сабағы мемлекеттегі ең жоғары лауазымды тұлғаның қолындағы өкілеттіктердің шоғырлануы оған жақын адамдар мен қаржы олигархиялық топтардың әсерін негізсіз күшейтеді. Олар мемлекетті жеке меншік ретінде қабылдайды. Мемлекет басшысы барлық азаматтар үшін мүмкіндіктер теңдігінің мызғымас кепілі болуға тиіс. Сондықтан президенттің жақын туыстары үшін квазимемлекеттік сектордағы саяси мемлекеттік қызметшілер мен басшылар лауазымдарына орналасуға заңнамалық тыйым енгізілетін болады. Бұл норманы конституцияда бекіту артық болмас деп ойлаймын. Президент ешқандай партияның мүшесі болмауы керек. Сондықтан Қасым Жомарт Тоқаев аманаттың төрағалығынан бас тартпақ заңды түрде. Сондай-ақ оның ойынша орталық сайлау комиссиясының есеп комитеті мен конституциялық кеңестің төрағасы мен мүшелері ешқандай саяси ұйымның сойылын соқпауы керек. Әкімдер мен оның орынбасарлары да партиялық қызметтен бас тартуға тиіс. Нижняя палата парламента должна отражать. Парламенттің төменгі палатасы кез келген адамға жасанды преференциялар бермей, елдің бүкіл электоралдық ландшафтын көрсетуі керек. Осылайша біз мәжілістегі Қазақстан халқы ассамблеясы квотасын алып тастаймыз. Меніңше, бұл шешім саяси және заңды тұрғыдан да дұрыс. Бұл квота сенатқа ауыстырылады және 9-дан 5 депутатқа дейін қысқартылады. Тиісінше мәжілістегі депутаттық орындардың жалпы саны азаяды. Біздегі сайлау жүйесі жұрттың сенімінен айырылғалы қашан. Президент сол сенімді қайтаруға ниетті. Ол үшін сайлау жүйесін жетілдіріп, саяси партиялардың дамуына мүмкіндік беру керек. Процедуры регистрации партии будут значительно упрощены.
Партияларды тіркеу үдерісі айтарлықтай жеңілдейтін болады. Бұл ретте партиялар үшін қарастырылған тіркеу шегін 4 есе, 20 мыңнан 5 мың адамға дейін төмендету керек. Ал өңірлердегі өкілдердің саны 3 есеге азайтылып, 600-ден 200 адам болады. Партияны құру үшін бастамашыл топтағы азаматтар саны еңгемі 1 мың адамнан 700-ге дейін азайтылады. Саяси реформадан бөлек бүгін президент елдің әкімшілік аумақты құрылымына қатысты ауқымды әрі маңызды шешімдерін бірінен соң бірін жария етті. Осылайша сәрсенбінің сәтінде Қазақстанда жаңадан 3 облыс пайда болды. Ең алдымен Семей аймағында Абай облысын құруды ұсынамын. Семей қаласы жаңа облыстың орталығы болады. Осы мәселені аймақ тұрғындары көптен бері айтып жүргенін білемін. Қазір ол жақта шешімін таппаған түйткілдер аз емес. Мысалы, аймақтың ішкі инфрақұрылымы әбден тозған. Кезінде алаш арыстарының басын қосқан Семей қаласының жағдайы да мәз емес. Біз тарихи әділдікті орнатып, ұлыларымыз дүниеге келген киелі өлкені қайта жаңғыртуға тиіспіз. Ұлтиясы Ұлытаудыңда бағы енді жанат, ашызғазған жаңа облыстың орталығы атанады. Бұл аймақта дербес облыс құру экономикалық қанамез рухани жағынанда маңызды шешім дейді президент. Кең байта қазақ жерінің дәл жүрегінде орналасқан Ұлытаудың төл тарихымыздағы орны ерекше. Ел тағдыры шешілген ұлы жиындар осында өткен. Сарыарқаның төрінде орналасқан бұл аймақтың туристік әлеуеті өте зор. Оның өндірістік қуатын, логистикалық мүмкіндігін ұтымды пайдалану керек. Бір сөзбен айтқанда, біз Ұлытау аймағының дамуына жол ашамыз. Алматы агломерациясы облыс тұрғындары қала төңірегіне шоғырланды, осайша алып шахар миграция мен урбанизацияның тартылыс нүктесіне айналды. Президенттен тағы бір ұтымды ұсыныс. Алматы облысын екіге бөлуді ұсынамын. Бұл өңірде Жетісу және Алматы облыстары құрылады. Алматы облысының орталығы Қапшағайда болуы керек. Ал Жетісу облысының орталығы Талдықорғанда орналасады. Бұл қадамдар аймақтарды дамыту ісіне тың серпін береді деп санаймын. Жалпы жаңа облыстардың құрылуы көпшіліктің көкейінде жүрген мәселе. Кезінде облыс мәртебесінен айырылған өңірлерде тұрғындар саны азайып, тұрмыс сапасы төмендеп кеткені жасырын емес. Осы олқылықтың орнын толтыратын кез келді. Жолдаудың 10-шы міндеті дағдарысқа қарсы шаралар, геосаяси жағдай ұшыққан сайын экономикалық ахуалды алаңдатып отыр. Президент төлтеңінің тұрақтылығын сақтап қалуды тапсырды. Алдағы егіс науқанын сапалы атқаруда маңызды ең бастысы дейді мемлекет басшысы. Мемлекеттік аппараттың мүлтіксіз әрі жылдам жұмыс істегені керек. Неспешный стиль принятия решений. Шешімді жайбасарлықпен қабылдауға, шенеуніктік формализмге жол берілмейді. Қазір толықтай жұмылуымыз қажет. Бизнес өкілдердің және азаматтардың нақты сұранысы негізінде шешімдер әрекеткенде 3 күн ішінде, тіпті қажет болса бір тәулікте қабылдануға тиіс. Үкімет жанынан құрылған жедел штаб ақпаратқа сол сәтте талдау жасайтын, сондай-ақ нақты шұғыл шаралар әзірлейтін ахуалдық орталық сияқты жұмыс істеуі керек. Еліміздің дамуын мейлінше тежейтін шектен тыс бюрократиялануды жүйелі түрде жойып отыруға жет. Оның ауқымы ұлғайғаны соншалық. Көптеген мемлекеттік құрылымдар өзін тек сонымен ғана байланыстырады. Жақын уақытта мен мемлекеттік аппарат қызметін бюрократиядан арылту туралы жарлыққа қол қоямын. Президенттің бүгінгі бастамаларын жүзеге асыру үшін Конституцияның 30-дан астам бабына өзгеріс енгізіп, 20-дан астам заң қабылдау керек екен. Жиі дуғыл шапалақтағанына қарағанда, бұл жұмысқа жеңтүре күресуге біздің депутаттар дайын. Осы тұрақсыз, құбылмалы әлемде Қазақстанымыз бізден басқа ешкімге керек емес. Сондықтан маған елімнің амандығы мен жерімнің тұтастығынан асқан ешбір құндылық жоқ. Мені ең алдымен халқымның болашағы қандай болатыны толғандырады. Қызметіме түрлі адамдардың беретін бағасынан гөрі мемлекетімізді қорғап қалу мен үшін аса маңызды.
Президент бүгін жолдауда айтқан саяси реформалардың санын санап та шықты. Олар 33. Мемлекет басшысы бұл бастамалардың қаңтар оқиғасына дейін дайын болғанын айтады. Кейбір сарапшылар кейін көрсе қайтет деген сыңайда кеңес те берген екен. Бірақ президенттің пайымынша бізге, біздің қоғамға үлкен әрі түбегейлі өзгерістер қазір керек, айтпесе тоқыраймыз. Біздің қоғам көп жылдық, 50 жылдық, 30 жылдық стратегиялық жоспарларға әбден тойған қоғам. Президент былай деді: "Мен азаматтарымыздың ертең емес, дәл бүгін бақытты болғанын қалаймын." Жолдауда айтылған 90 ауыз сөздің түйіні, түп мәні осында көрінді бізге. Гүлжан Марқабаева, Азамат Саметов, Саят Ормазанов, Президент Телерадио кешені көмегімен қорытынды жаңалықтар.